Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде арқа ақпарат, сіздермен Рахат Сейітқан, сурд аудармада Светлана Слесарская. Алдымен аңдатпа. Халық қатысатын бюджет, Бұқара қаншалықты белсенді және қандай жобаларды ұсынады. Қазақстан облыс орталығында кезекті сенбілікті әділет департаменті ұйымдастырды. Түркфест Қостанай. Қостанайда Қазақстан халқы ассамблеясының ұйымдастыруымен түркі мәдениеті фестивалі басталды. Ақтөбе облысында электр энергиясының тапшылығы 451 мегаватты құрап отыр. 2028 жылға қарай тұтыну көлемі 1270 мегаватты құрайды. Өңірге жұмыс сапарымен барған премьер-министр ұзақ мерзімді энергетикалық тұрақтылық үшін елімізге энергияның орнықты баламалы көзі қажет екеніне тоқталды. Олжас Бектенов аймақтағы бірнеше ірі кәсіпорынның жұмысымен танысып, мемлекет басшысының жолдауында айтылған міндеттерін жүзеге асырылу барысын тексерді. Үкімет басшысы алдымен Қарғалы ауданындағы жел электр станциясының жұмысымен танысты. Бұл жобаны іске асыруға 69 миллиард теңге жеке инвестиция салынды. Қазақстандағы ең ірі турбина жыл сайын 195 гигаватт энергия өндіреді, дегенмен тапшылық арта береді. Сондықтан премьер-министр қуатты энергия көзі қажет деді. Олжас Бектенов аудан орталығындағы нөмір 2-ші орта мектепке де арнайы келді. 55 жыл бұрын салынған бұл білім ордасы ауылдық жерлерде тірек мектептердің әлеуетін дамыту республикалық жобасына енген. 2023 жылда біздің мектеп қайырымдылық жобаға кірді. Қазақстан халқына қорынан 250 миллионға жаңа жиһаздар және жаңа құралдар келді. Білім сапасы өсті бізде. Ал бұл теміржол рельстерін шығарумен айналысатын ТМД аумағындағы бірегей кәсіпорын. Ашылғанына 8 жыл болған зауыттың жылдық қуаты 450 мың тоннаға жуық. Бұл жерден тау-кен саласына арналған шахталық тіреуіштер де шығарылады. Бүкіл жаңа продукциямыз әлемдік сертификатқа сай. Қазір осы шығарып отырған продукциямыз Қазақстанның ішкі нарығында ғана емес, қазіргі экспортқа да жіберіп отырмыз. Ресей, Беларусь, Украина, Грузия, Молдова, түркі елдерде біздің продукциямызды қазір қолданып жатыр. Аймақтағы ең ірі өндіріс орнының бірі ферроқорытпа зауыты. Мұндағы жоғары көміртекті хром өндіретін цех 10 жыл бұрын қолданысқа берілген еді. Өндіріс процесі автоматтандырылған. Үкімет басшысы ауызсу қондырғыларын шығаратын кәсіпорын мен көлік логистикалық орталықтың жұмысында көрді. Жалпы облыстың өндіріс саласында даму бар. Осы жылдың көрсеткіштері бойынша жалпы өңірлік ішкі өнім 1,1 триллионды құрап, 112,7%-ке өсіп отыр. Өнеркәсіпті алатын болсақ, 8 айдың қорытындысы бойынша 1,7 триллионды құрады, ол 6,9%-ке өсіп отыр қазіргі таңда. Премьер-министр энергетика инфрақұрылымын одан әрі дамыту қажеттігін айтты. Ол үшін баламалы қуат көздерінің маңызы зор. Оның үстіне ірі кәсіпорындар көбейген сайын энергия тапшылығы да арта түспек. Жолдау мемлекет басшысы жүргізіп отырған реформалардың қисынды және дәйекті жалғасы. Бүгін парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев палата жанындағы сарапшылар клубының отырысында осылай деді. Жиында талқыланған негізгі тақырып әділетті Қазақстан, зан мен тәртіп, экономикалық өсім, қоғамдық оптимизм атты президент жолдауы. Сенат төрағасы экономикалық реформалардың маңызына тоқталып, кейінгі 5 жылда республикалық бюджеттің кірісі 80%-ға артқанын айтты. Очень важный принцип президент обозначил послание – жить по средствам. Президент жолдауда экономикалық блокқа баса мән берді. Атап айтқанда мемлекеттің ақша несие және фискалды саясат арасындағы үйлесімсіздікті жою мәселесін ерекше тоқталды. Бұл бағытта біз көрпеге қарай көсілуіміз керек. Алдағы кезеңге арналған басты месседж осы болуға тиіс. Сондықтан бізге кірістерді теңгерімді ұлғайту қажет. Қазан айында Қостанайда халық қатысатын бюджет жобасына өтінім қабылдау басталады. Қала әкімдігі тұрғындармен туған шаһарын көркейту жұмысына ұсыныстар қабылдайды. Жобаның мақсаты қаланы дамыту және абаттандыру ісіне тұрғындарды қатыстыру, бастамалары мен ұсыныстарын сараптап, ілкімділерін іске асыру. Бұл жоба 2020 жылы бастау алды. Ерекшелігі азаматтар жергілікті бюджет қаражатын бөлуге қатыса алады. Яғни тұрғындар
Қала, ауыл аймақты дамыту аясында өз идеяларын ұсынып қорғайды. Нәтижесінде онлайн дауыс беру арқылы жеңімпаздар анықталады. 9-шы мөлтек аудандағы мына алаң халық қатысатын бюджет жобасы аясында бой көтерді. Мұны пайдаланушы тұрғындар саны аз емес, тіпті көршілес үйлердің тұрғындары да пайдаланады. Дәл осы спорттық жаттығу жабдықтарымен үлкендер де ересектер де келіп шұғылданады. Мен де шұғылданып көрейін деп шештім. Ал кішкентай балалар күн жылыда дәл осы алаңда асыр салып ойнайды. Михаил Ретизов 2-ші сынып оқушысы. Қолы бос кезінде аулада достарымен футбол ойнағанды ұнатады. Бұрын шаңды аспанға көтеріп, ересектерден қайта-қайта ескерту ала беретін балалар енді арнайы алаңда алаңсыз спортпен шұғылданады. Нысан халық қатысатын бюджет жобасы аясында салынған. Мен біздің үйдің ауласында алаң салынғанына қуаныштымын. Осы жерде тас болған бұрын. 6 досым бар. Бәріміз футбол ойнаймыз. Алаң да өте күшті. Жаттығу жабдықтары да бар. Өзім турникке тартылып жүрмін осы жерде. Светлана Веричева мына көп қабатты үйде 39 жылдан бері тұрады. Бұрын бір мезгіл есік алдына шығып, таза ауа жұтайын десе, отыратын жерде болмағанын айтады. Ал қазір бәрі басқаша. Біздің ауылымызда абаттандырғаны қуандады. Бізге демалатын орында бар. Балаларымыз көз алдымызда бақылап отырамыз. 39 жылда бір ретте балалар алаңы салынбаған еді. Тек темір терсектер болған. Ол балалардың өмірі үшін қауіпті еді. Алаңда айтынбыз, ал қазір бәрі ұнайды. Нөмірі 14-ші 100 пәтерлік көп қабатты үйдің ауласында тек асфальт төселген еді. Халық қатысатын бюджет жобасының аясында абаттандыру жұмыстары жүргізіліп, ретке келтірілген. Ол үшін 14 миллион 500 мың теңге қаражат жұмсалған. 2022 жылы біз халық қатысатын бюджет жобасына өтінім бердік. Өтінішіміз қабылданып, өткен жылы осындай керемет алаң салып берді. Алғысымыз шексіз. 2 айдың ішінде жасап берген болатын. Біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Биыл тағы да өтініш бердік. 30 миллион теңгеге тағы да бір балалар алаңын салып, жарық, қоршаулар орнатқымыз келеді. Осы жолы да ол орындалады деп сенеміз. Биыл халық қатысатын бюджет жобасына өтінімді қабылдау қазанның 21-і басталады. Көбінесе қала тұрғындары балалар және спорт алаңдарын орнату және ағымдағы жөндеу, аулаларды абаттандыру, сондай-ақ қоғамдық аумақтарды жарықтандыру жобаларын ұсынады. Халық қатысатын бюджет жобасында осы жылға 9 өтініш мақұлданды. Оның 7-і балалар алаңы, бірі аллея, тағы бірі субұрқақ. Негізі 12 өтініш түскен, кейбірі қабылданбады. Себебі ережеге сай келмейді. Бірі дауыс жинай алмады, ұсынылған жобалар барлығының қолдануға мүмкіндігі болуы қажет. Бұл талапқа сай келмесе, портал автоматты түрде жоқ деген жауап қайырады. Жалпы 200 миллион теңге бөлінді, бірақ келісім шарт 160 миллион теңгеге жасалды. Әр жобадан қандай да бір үнемшілдік бар. Байқау 8 кезеңнен тұрады. Ең алдымен өтінімдер қабылданып, кейін сараптамалық бағалау беріледі. Үшінші авторлардың жобалары пысықталып, одан әрі сол ұсыныстар қаралады. Кейін дауыс беру кезеңі бұдан соң қорытындыланады. 7-ші қадам қабылданған ұсыныстарды жинақтаса, соңғы кезеңде жобалар іске асырыла бастайды. Гүлім Қажымқызы, Әлібек Сұлтанов, Қостанай, телеарнасы. Халық үніне құлақ асатын мемлекет. Қостанай ауданының тұрғындары кез келген мәселемен билікке жүгіне алады. Және күн тәртібіне қойылған мәселелер дер кезінде шешімін тауып жатқанын атап өтуде. Әкімнің кезекті қабылдауына келген азаматтар бұл жолы инфрақұрылым мен баспанаға қатысты сауалдарына жауап алды. Жанар Біркенова алтын алқа иегері. 7 баланы өмірге әкелген ананың бүгінгі қабылдауға келгендегі мақсаты тұрғын үй мәселесін шешу. Озерное ауылында жалдап тұрған үйдің иесі пәтер ақысын алмай, тек коммуналдық қызметтерді ғана төлеуге келіскен. Баспанаға кезектің басында тұрған отбасы жақында үйлі болу керек еді. Алайда белгісіз себептермен ол уақытша тоқтатылған. Үй таңдаңыз, сосын конкурс болады деді. Мен үй таңдадым сол Озерное ауылынан. Конкурс бәрі өтті. Енді үйді алу ғана мәселесі қалған кезде ЖКХ приостановили деп сөйтіп тоқтатып тұр. Неге? Не себептен? Мен уже 11 жылдан бері кезекте тұрмын. Әлі бір пәтер мәселесіне қолым жеткізе алмай отырмын.
Аудан әкімінен қуантарлық жауап естіген ана жақында баспанама қол жеткіземін деген ниетте. Ал Қасымата Алтынсарин ауданына көшіп келгеніне 8 жыл болған. Ауыл ақсақалы тұрғындардың атынан келіп, бұйымтайын аудан әкіміне жеткізді. Айтуынша, 2 апта бұрын ауылдың 2 көшесіне газ құбыры жүргізілген екен. Новостройка және Новая көшелерінің тұрғындары көгілдір газ келеді деп, тіпті қысқы пештерін бұзып тастапты. Енді алда қыс келе жатыр. Жағдайымыз қалай болмақ деп алаңдаулы ақсақал. Түгінде шанамыз аламыз да, көмірді салып, ағашымыз салып, сүйреп ақап от жағамыз. Содан енді бил құтыламыз деп ойып, мынаны тағы да созып кет, тағы қорқып отырмыз. Олар басқа көшелерде бар, шеткі 2 көшеде ғана жоқ. Соған газ көреміз бе деп, соған келіп әкімге сөйлесейін деп. Ол газ өткізетінде қайда кетті, қалай, неге өткізбей жатыр? Құбыр тартылып тұр, газ жоқ. Енді мына 15 үйді қосу керек. Енді құбырда газ болмағасын. Аналар айтады, біз қосалмаймыз, газ жоқ, неден қосамыз де. Соны білейік деп келдік. Газда мәселе ода емес, қазір анау кім Қазтрансгаз аймақ дейтін компанияны білесіздер ғой. Олар міне кезек бойынша заявканымызды берілгенбіз. Келесі апта уже врезканы жасап бітіреді. Врезка мынау негізгі магистралдық трубаға, құбырға врезканы жасап болғаннан кейін газ жібереді. Сан сауалға жауап табу үшін ұйымдастырылатын жиын бұл жолы кезектен тыс өтті. Тұрғындарды мазалаған өтініштердің басым бөлігі тұрғын үй, жеке және әлеуметтік мәселелерге қатысты болды. Сұрақтардың тез әрі тиімді шешімі табу үшін аудан әкімі 2 аптада бір рет тұрғындарды қабылдайды. Берік Таңшарықов әлеуметтік желіде де белсенді. Арнайы қосымшаға келген сұрақтарға да лезде жауап береді. Важный посыл, что... Біздің жеткізгіміз келгені жауапты мекеме қызметкерінің көмегімен ақ осы жерде шешуге болатын мәселені талқылауға болады. Бұл өте тиімді тәсіл, себебі әрбір ұйымға өтініш түскенде оны қарастыру үшін ұзақ уақыт кетеді. Одан алған жауаптан адамдар қанағаттанбауы мүмкін. Ал осы жерден бірнеше өтінішті бір уақытта қарастыруға болады. Аудан әкімі тұрғындардың мәселелерін тыңдап, тиісті бөлім басшыларына оларды зерделеп, оң шешілу үшін тапсырма берді. Мұндай алаң әрбір тұрғында туындайтын мәселелерді шешу немесе өзге де құқықтық және әлеуметтік көмек алу үшін алдын ала жазылусыз жүгінуге арналған. Сондай-ақ көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің ашықтығын, қолжетімділігін, сапасын қамтамасыз етеді. Гүлім Қажымқызы, Әлібек Сұлтанов, Қостанай, телеарнасы. Елімізде астық жинау жұмыстары аяқталып қалды. Ендігі мақсат – сақтау шараларын жүйелі ұйымдастыру. Ауыл шаруашылығы министрлігінің хабарлауынша елімізде сақтау сыйымдылығы 13,12 миллион тоннадан асатын 191 лицензияланған астық қабылдау кәсіпорны бар. Астықты қабылдау үшін астық өңдеу зауыттарының материалдық-техникалық базасын дайындау жұмыстары жоспарлы жүргізілді. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің иелігінде сыйымдылығы 15,8 миллион тоннаны құрайтын астық сақтау қоймасы бар. Болжанған астық көлемін ескерсек, контейнерлер астықты сақтауға жеткілікті, делінген хабарламада. Айта кетейік, астықтың сақталуын қамтамасыз ету үшін жаңа астық қоймаларын салу және қолданыстағыларын кеңейту арқылы элеваторлық қуатты арттыру жөнінде шаралар қабылданған. Осылайша 2024-2026 жылдары сыйымдылығы 30,2 мың тоннаны құрайтын 5 астық қоймасын іске қосу жоспарланып отыр. Хабарымызды жалғастырамыз. Айыппұл төлеу жүйесін жеңілдету, халықтың қарыздық жүктемесін азайтуға арналған пилоттық жоба белсенді түрде жұмыс істей бастады. Енді азаматтардың жеке сот орындаушыларына өсімақы төлемеуге мүмкіндігі бар. Жоба қалай жұмыс істейді және ол үшін қандай шарттар сақталуы керек? Тілші тарқатсын. Өткен айда азаматтардың қарыз жүктемесін азайту бойынша пилоттық жоба белсенді түрде жұмыс істей бастады. Енді 20 айлық есептік көрсеткіштен аспайтын айыппұлдар болса, жеке сот орындаушыларына өсімақы төлемеуге болады. Дегенмен бұл мақсат орындалу үшін белгілі бір шарттар орындалуы тиіс. Бұл атқарушылық құжаттардың қатарына жеке тұлғалардан өндіріп алынатын сомалар, атап айтқанда әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша қабылданған істерге байланысты шешімдері кіреді. Экология департаменті немесе әкімшілік айыппұлдарды қарайтын уәкілетті органдардың қаулылары да бұл тарапқа енген. Сондай-ақ бұл айыппұлды төлеу қажеттілігі туралы орган мен лауазымды тұлғалардың берген ұйғарымдары, оның ішінде полиция және әкімшілік айыппұл салатын органдарда жатады.
Сот процедурасынан кейін цифрлық сот орындаушысы деп аталатын борышкерлер туралы мәліметтерді бірыңғай тізілімге жібереді. Осы ретте азаматтарда автоматты түрде хабарламалады. Азаматтар 30 күн ішінде айыппұлды сот орындаушысына комиссиясыз төлеуге құқылы. Осы мерзім өткеннен кейін айыппұл төленбеген жағдайда өндіріс дереу жеке сот орындаушыларына беріледі. Одан кейін пайыздық мөлшерлеме төленуі тиіс. Допустим, если у него был штраф 73840. Мысалы, егер азаматтың 73840 теңге айыппұлы болса, ол жеке сот орындаушысына 18 000 теңгеден астам сома төлеуі тиіс еді. Бүгінгі күні ол бұдан босатылды, яғни тек айыппұл ғана төлейді. Бұл пилоттық жоба қаңтар айында Жамбыл облысы Тараз қаласында іске қосылды. Жоба оң нәтиже беріп, 20 тамыздан бастап Қазақстан бойынша енгізілді. Сонымен қатар мемлекет басшысының несиелік жүктемені азайту және әділет органдарын одан әрі цифрландыру жұмысын арттыру жөніндегі тапсырмасы аясында жүзеге асырылды. Әділет департаментінің мәліметінше, қазіргі таңда облыста 200-ден астам жеңілдетілген атқарушылық іс жүргізу бар. Мамандар айыппұлдарды уақытылы төлеуді тағы бір мәрте ескертеді. Ирина Новицкая, Алекс Итник, Қостанай телеарнасы. Жыл басынан бері республикалық бюджеттен 2 трлн 488 миллиард теңге сомасына зейнетақы төленді. Оның ішінде базалық зейнетақы төлеуге 783,16 миллиард теңге, ынтымақты зейнетақы төлеуге 1 трлн 705 миллиард теңге қарастырылды. Бұл туралы Қазақстан Республикасының Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің баспасөз қызметі мәлім етті. Ведомствоның мәліметінше 2024 жылғы 1 қыркүйектегі жағдай бойынша зейнеткерлер саны 2 миллион 405 мың адамға жеткен. 2018 жылғы 1 шілдеден бастап мемлекеттік базалық зейнетақы төлемі зейнетақы жүйесіндегі өтілін ескере отырып, әр алушыға жеке тағайындалатынын еске саламыз. Егер азаматтың зейнетақы жүйесіндегі өтілі 10 жыл немесе одан аз болса, сондай-ақ мүлде жоқ болса, базалық зейнетақы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 65%-ға тем болса, содан кейін 10 жылдан асқан әр 3 жыл үшін оның мөлшері 2%-ға артады. Ал еңбек өтілі 20 жыл болса, базалық зейнетақы төменгі күнкөріс деңгейінің 85%-ын құрайды. Еңбек өтілі 30 жыл немесе одан көп болса, күнкөріс деңгейінің ең төменгі мөлшерінде яғни 105% белгіленеді. Егер бір ай ішінде міндетті зейнетақы жарналары бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына бірнеше рет аударылса, жинақтаушы жүйеге қатысу мерзімі 1 айды құрайды. Осылайша міндетті зейнетақы жарналары неғұрлым тұрақты және толық көлемде аударылатын болса, зейнет жасына жеткенде базалық зейнетақы төлемдерінің мөлшері соғұрлым көп болады. Таза Қазақстан республикалық акциясы еліміздің барлық аймағында жалғасын тауып, жалпы халықтық эко-челленджерге айналды. Бүгінде бұл шараға ерікті жастар мен белсенді студенттер ғана емес, түрлі мекеме қызметкерлері де атсалысуда. Қостанайда кезекті сенбілікті облыстық әділет департаменті ұйымдастырды. Қостанайда бұл апта тамылжып тұр. Сенбілікке шығуға ауа райы өте қолайлы. Осыны пайдаланып қалмақ болған әділет департаментінің 100-ден астам қызметкері жұмыс аяғының соңында қолдарына күрек саймандарын алып қаланы қоқыстан тазартуға кірісті. Общенациональная компания «Таза Қазақстан». «Таза Қазақстан» акциясы өңіріміз үшін өте пайдалы. Сондықтан Қостанай облысы әділет департаментінің қызметкерлері, адвокаттар, жеке сот орындаушылары мен өзге де мекеме мүшелері аталған акцияға үлес қосуда. Біз қазір триатлон саябағындамыз. Бүгінде 100-ден астам мекеме қызметкерлерімен бірігіп сенбілік ұйымдастырдық. Мұнымен тоқтап қалмаймыз. Алдағы уақытта да тазалыққа өз үлесімізді қоса беретін боламыз. Акция облыс бойынша белсенді өтіп жатыр. Тек облыс ортағында ғана емес, елді мекендерде де мықтап қолға алынған. Нәтижесінде шаһарлар шырайланып, ауыл аймақ ажарлана түскен. Аға буын бастап, кейінгі толқын қостап, білек сыбана тазалық шарасына бір кісідей үн қосып жатыр. «Таза Қазақстан» іс-шарасы бүкіл Қазақстан бойынша өткізілуде. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен жасалынып жатқан іс-шара. Бүгінгі іс-шараны Қостанай облысының әділет департаментінің ұйымдастыруымен өткізіліп жатыр. Мен ойымша бүгінгі шараның қоғамға деген үлесі өте зор. Ең біріншіден бұл акцияның мақсаты экологиялық мәдениетті қалыптастыру, өзінің отанына, туған жеріне деген сүйіспеншілікті арттыру болып саналады. Және де енді өзіміз білеміз, айналамыздағы қоршаған ортаға махаббатпен қарау, және де жастарға сол үлгі өнеге көрсету. «Таза Қазақстан» республикалық акциясы жыл соңына дейін жалғасады. Экологиялық шара әр апта сайын белгілі бір тақырып аясында өтіп тұрады. Бейбіт Нұрмұханов, Алекс Итник, Қостанай телеарнасы.
Электрлі қозғалтықшмен жүретін велосипедтерге жаңа талаптар қойылды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі хабарлайды. Қазір қозғалтықшы бар велосипедтерді мемлекеттік тіркеудің қажеті жоқ. Сенатта мақұлданған заң аясында қозғалтқышы бар велосипед ұғымы нақтыланды. Яғни электрлі қозғалтқышпен жүретін велосипедтерге жаяу жүргіншілер жолдары мен тротуарларда жүруге тыйым салынды делінген хабарламада. Заң аясында мопедтерді міндетті мемлекеттік тіркеу енгізіледі. Қолданыстағы норма бойынша ең жоғары конструктивтік жылдамдығы сағатына 50 км-ден асатын мопедтер тіркеуге жатады. Ал қаралып отырған заңға сәйкес барлық мопедтер тіркелуі тиіс. Қостанайда Түркфест Қостанай 2024 республикалық фестивалі басталды. Шара аясында Қазақстанның түркі халықтары дамуының ортақ бастаулары мен ерекшеліктері атты республикалық конференциясы өтті. Оған Астана, Түркістан қалалары мен Ресей елінің түркітанушы ғалымдары қатысты. Жиында түркі мемлекеттерінің өңірлік және жаһандық ұйымдардағы, сондай халықаралық экономикалық қатынастар жүйесіндегі әлеуметтік экономикалық, саяси және мәдени рөл айқындалды. Мирас мәдениетті үйінде түркі халықтарының өкілдері тоғысты. Республикалық фестивальдің мақсаты – этностар мәдениеті тілі мен тарихын насихаттау және сақтау. Кешегіні Астана қаласында 7-ші көшпенділер халықаралық, әлемдік көшпенділер ойындар өтті. Әлемнің 90 елінен, 89 елінен нақты айтатын болса, көшпенділер ұрпақтары келіп. Көшпенділерге тән спорт ойындарының жарыстар өткізді. Сол ойындардың жалғасы ретінде бүгін Қостанайда осы фестивалі өтіп жатқанын мен ерекше қуаныштымын. Негізінен бұл іс-шара жылдардан жылдар өтіп, 10 жылдықтар бойы осы көрермендердің көзайымына айналуына сенімдіміз. Өйткені Қазақстан халқы ассамблеясы бір шаңырақ астында еліміздегі барлық этностардың өкілдерін көтеріп отыр. Сонымен бір қатарда олардың тілін, мәдениетін, салт-дәстүрлерін көрсетуге, паш етуге, дамытуға жағдай жасап отыр. Бүгінгі таңда барлық түркі тілдес халықтар көп ғасырдан бері бейбітшілік пен келісімде өмір сүруде. Түркі халқы 300 миллионнан астам. Шара аясында түрлі концерттік бағдарламалар мен түркі тектес елдердің салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпы насихатталды. Бүгін бізде Қостанайда Түркфест КСТ 2024 атты республикалық фестивалі аясында үлкен гала-концерт өтіп жатыр. Күні кеше осы республикалық фестиваль аясында ғылыми конференция өткізілді. Бұл баяндамалардың ортақ тақырыбы Қазақстанда тұратын барлық түркі халықтарының ортақ тарихы, мәдениеті, фольклоры, оның ішінде жататын барлық салт-дәстүрлерінің ұқсастығы болып табылады. Қазақстанда тұратын түркі халықтарының, түркі мемлекеттерінің біртұтас ынтымақтастығы, бірлігі және келісімі осының барлығы аталған фестиваль аясында көрініс тауып жатыр. Іс-шарада әр елден келген этнос өкілдері өз өнерлерін көрсетті. Соның бірі Ниматолла Зікрулаев. Өзге ұлт өкілі болса да Абайдың көзінің қарасын орындап көпшілікті тәнті етті. Цель мероприятия – это, конечно же, дружба народов. Іс-шараның мақсаты бұл әрине халық арасында достықты нығайту. Біздің елімізде әр халық тату-тәтті өмір сүреді. Ал этностар достығы үшін осындай фестивальдер қажет деп ойлаймын. Сондықтан осы керемет шараның ұйымдастырушыларына алғыс айтамын. Мәдени айырмашылықтарымызға қарамастан тарихи тамырымыз ортақ екендігі белгілі. Ұлт өкілдерін біріктіретін фестиваль өз жалғасын таппақ. Ирина Новицкая, Алекс Итник, Костанай, Телярнаса. Яссауи мұралары, құнды жазбалар мен тарихы терен суреттер. Дәл осындай 120 қасерлі жәдігер егінді өнерге келді. Қостанай облыстық тарихи өлкетану музейінде Қожа Ахмет Яссауи және Шежірелі Түркістан көшпелі көрмесі өтіп жатыр. Тасын түртсен тарихы сыр шертетін оңтүстік музейдің мұрасы қостанайлықтарға ұсынылды.
Әзірет Султан ұлттық тарихи мәдени музей қорығының ұйымдастыруымен келген көшпелі музей еліміздің жеті аймағын аралайды. Олар игі іс-шараның беташарын Тобыл Торғай өңірінен бастауды жөн көрген. Себебі киелі Торғай жерінде туған 9 тарихи тұлғаның денесі Яссауи кесенесіне жерленген. Әрі Қостанай тамырын тереңге жайған, қойнауына құт қонып талай тұлғаларды түлеткен өлке дейді мамандар. Ел руханиятында Қожа Ахмет Яссауидың және оның кесенесін алатын орны ерекше, себебі Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде қаншама елге қорған болған, жерге пана болған қазақтың хан сұлтандары, би батырлары жерленген. Мысалға айтатын болса, Қостанай өңірінде 9-ға тарта тарихи тұлғаның сүйегі Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде мәңгілік байыз тапқан. Көрмені өте ыстық ықыласпен, жақсы қошеметпен қарсы алды. Біздің ойымыздан бетеррек болды. Біз шынында да енді Қостанай облысы қанша дегенмен орыс тілді ғой деп ойлаған едік. Жоқ, өте ыстық ықыласпен қарсы алды. Қошеметтері, енді риясыз көңілдері байқалып тұр. Кеше оны байқадық көрменің ашылуында. Көрмеге Әзірет Сұлтан музей қорығы қорында сақталған 100-ден астам жәдігерлер қойылды. Олардың қатарында көне Түркістан жерінен табылған археологиялық қазба мұралар мен нумизматикалық материалдар бар. Көрменің көркі болған басты қазына Яссауидің Диуа Хикмет, Пақырнама сынды таңдамалы шығармалары. Әрі ақиқатты жырлап өткен ізбасар шәкірттерінің құнды қолжазбалары музей төрінен орын тапты. Былтырғы Атырау қаласында өткен ұлттық құрылтай мәжілісінде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев сөйлеген сөзі бар. Халқымызды табысқа жетелейтін осындай игі қасиеттер мен құндылықтарды біз ұдайы дәріптеп отыруымыз қажет. Өткені осындай біздің құндылықтарымыз арқылы ғана біз сапалы ұлтқа айнала аламыз деген болатын. Сондықтан да бұл көрменің жалпы Қостанай өңіріне болсын, жалпы халқымызға берері өте мол деп ойлаймыз. Маңыздылығы ұшан теңіз. Түркістаннан солтүстік өңірге арнайы келген көрмені ел тұрғындары ерекше ықыласпен қарсы алды. Аталған көрме облыстық тарихи өлкетану музейінде 30 қыркүйекке дейін жалғасады. Аружан Арманқызы, Алек Сытник, Қостанай телеарнасы. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Арнамыздан алыстап, жаңалықтардан қалысқап жүрмеңіздер. Келесі кездескенше.